Елбасы жолдауындағы басым бағыттар Атырауда да талқыланды. Энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалин мен әділет вице-министрі Бақытжан Әбдірайым бастаған топ Атырау мұнай өңдеу зауытының еңбек ұжымымен кездесті. Жұмысшылардың жолдауға байланысты туындаған сан түрлі сауалдарына толыққанды жауап берді. Қазір бұл жерде мұнайды терең өңдейтін және хош иісті көмірсутектер дайындайтын екі кешеннің құрылысы жүруде. Олар іске қосылғанда Атырауда өндірілетін жанар жағармай көлемі 2-3 есеге өсіп, мұнай химиялық өнеркәсібіне аса қажетті бензол мен параксилол шығарылады. Жалпы еліміздегі 3 мұнай өңдеу зауытының модернизациясы аяқталған соң, олардың қуаттылығы 14,5 миллион тоннадан 18,5 миллион тоннаға дейін артатын болады. Бұл жерде бірнеше жаңағы жаңа химиялық өнімдер шығады. Одан арғарай оны басқа зауыттар сатып алуы мүмкін. Экспортқа да қымбат, өте қымбат болады. Сонымен қатар бұл жобаны іске қосқанда біздің бензин мен жаңағы дизель отынының сапасы өте жақсы көтеріледі. Себебі ішінен зиянды ароматика бөлек шыққаннан кейін жаңағы евро 4, евро 5 сапасына дейін шығады.